астық мәмілесі сәтсіздікке ұшырат. Түрк басшысының ресейге сапары барысындағы келіссөздер нәтиже бермеді осы ойда қазақстандағы астыққа деген сұраныс бірнеше есеге артты Отадық фермерлердің айы оңынан тудыма ма әлде керісінше жүктемемен бірге шығында артама сүреттен көрейік астық мәмілесін қайта қалыпқа келтіру жұмыстары нәтижесіз аяқталды тиісті құжаттарға қол қойылмады түрік басшысының ресей мемлекетіне сапарының мақсаты да сол болатын бізді осындай шешім қабылдауға мәжбүр қылды деді путин өйткені батыс елдері ресейлік ауыл шаруашылық тауарларына санкция салып әлемдік нарыққа шығуына тосқауыл қойды запад мягко говоря нас обманывал насчет гуманитарных целей батыс елдері дамушы елдерге көмек көрсету жөніндегі қара теңіз бастамасының гуманитарлық мақсаттары жайында өтірік айтты біз қайткен күнде де астық мәмілесін қайта қалыпқа келтіруге бар күшімізді саламыз бұл туралы әріптесіме де айтқанмын ресейлік агро өнімдерге шектеуді алып тастау туралы мәміледе бекітілген шарттар толығымен орындалған кезде бірден іске кірсеміз соғыс ұзаққа созылған сайын әлемдегі тауар жетіспеушілігі қауіп арта береді айта кетейік украина әлемдегі астық жүгері және басқа да дақылдарды ірі жеткізушілердің бірі дүниежүзіндегі төрт жүз миллионнан астам адам украиндық астыққа тәуелді осы орайда сарапшылар геосаяси ахуал төңірегінде қазақстандық астыққа сұраныс арту әсері оң ықпал етеді деген пікірде алайда мамандардың айтуынша қазақстан әлемдік нарықта басты рөл ойнамайды сондықтан жаһандық артықшылықтар болмайды дегенмен де қазақстан өзінің толық қажетін қамтамасыз ете алады деп ойлаймын бірақ қанша қаншалықты біз экспортқа өзіміздің бидайымызды шығаруға мүмкіндігіміз болатыны қаншалықты ол мүмкіндік туындайтыны ә, ә, қазіргі уақытта айту өте қиын өйткені егер ресей өзінің төмен бағасымен өтетін өте болса біздің өзіндік бағасы жоғары болып тұра оның сапасы төмен болатын болса менің ойымша биыл қазақстанның астық экспортына өте бір қиын жағдай туындайтын сияқты ресей астық экспорттайтын басқа нарықтарды іздейтіні айдан анық алайда қазақстанға экспортын кеңейту қажет пе әлде биылғы егін нәтижесін күту керек пе сарапшылардың айтуынша ауа райының салдарынан диқандарға егін ору қиындық тудырады сол себепті әліптің артын бағудан басқа амал жоқ енді жақын арада бұйыртса осы егіндік ыыы науқаны бітеді барлығын орып жинап қолымызға жинаған кезде қаншалықты біз өзіміз қолға жинадық қаншалықты жинаған бидайдың қанша пайызы продовольственный яғни ыыы ұнға жарамды нанға жарамды қаншалықтысы жемге малға жарамды болады содан сол арқылы біз өзіміздің ішкі нарықтағы жағдайымызды білетін боламыз ресей мен украина астық экспортының алыптары екі ел арасындағы қақтығыс ұзаққа созылған сайын әлемдік азық түлік қауіпсіздігіне де теріс әсер етеді еркебұлан серікұлы гүлнар омарова тк қырық екі телеарнасы